Кеше сағат 15:50-де жүзек телефонына қалар кесіндегі Қурайлы ауылындағы мұнараға шығып, өз-өзіне қол шымсамақ болған екі адамға қатысты хабар түскен. Оқиға орнына жергілікті атқарушы билік өкілдері мен құқық қорғау органдарының қызметкерлері келіп жетеді. Екі сағат бойы келісімге келе алмаған екеуі мұнараның басынан секірген. Олар сол жерде тіл тартпай кетті. Ерлі зайыптыларға қатысты 7 жасар қыздарын өлімші етіп сабады деген айып тағылды. Тергеу амалдары басталған еді. Еске салсақ, осыдан бірер күн бұрын әлеуметтік желіде Кристина есімді бүлдіршінді өгей шешесінің аяусыз соққыға жыққаны жөнінде хабар тарады. Жұрттың жағасын ұстатқан оқиға туралы полицияға Қурайлының тұрғындары хабарлаған. Учаскелік инспектор ақпарат түскен бойда Қурайлыдағы берекесіз отбасы тұратын үйді тексеріп, шкаф ішінен ес-түссіз күйінде жатқан қыз баланы тауып алады. Бет-аузы көгеріп, көзінің айналасы іскен, денесінде де жарақаттар бар. Ол бірден облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Кристинаның қазіргі жағдайы бір қалыпты дейді дәрігерлер. Қазіргі жағдайы баланың жақсы, түскен кезден бастап салыстырған кезде шағымдары қазір жоқ, барлық толық ем алып жатыр. 5-ші тәулікке баланы жергілікті жерге поликлиникасына шығарамыз, сояқтан емін невропатологтан қабылдайды. Бала түскен кезде басының ауруына, басының айналуына, жүрегі айнуына, қысуына сондай шағымдармен бала түсті. Сондай шағымдар балада болса, біздер жабық басының жарақаты, басының миының шайқалуы деген диагнозын қойып, 5 күн тәулікке ауруханаға нейрохирургия бөліміне жатқызамыз. Қызды өзінің туған анасы кішкентай кезінде тастап кеткен. Жетімдер үйінде тәрбиеленген бүлдіршінді 3 жыл бұрын әкесі Владимир өз қарауына алады. Папа не родной папа, а Әселя это просто сожительница. Владимир туған әкем, ал Әсел өгей шешем. Олар маған еш себепсіз тиісетін, белбеуімен сабап жұдырықтап ұрады. Өгей шешем мені ұрған кезде әкем ешқашан мені қорғамайды. Мен өзімді жақсы көретін адамдармен бірге тұрғым келеді. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері азаматтық некеде тұрған ерлі зайыптылардың өлімге итермелеген жағдайға қатысты тергеу амалдарын бастады. Ал 7 жасар Кристинаның кіммен қайда тұратыны әзірге соттың қарауына қалды. Райгүлен Шубайқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.